Шай ішкім келіп кетті ғой. Ей, қызметші! Ей, қызметші, кел мына. Уа! О! Уа! Мә, жаман қорқып кеттім е. Е, досым, досым, Не болды, досым? Тұр. Е, мен бар емес пе? Түсімде жаман қорқынышты түс көрдім. Короче, мен ше, түсімде бай болыппын да, мен қызметкерімді шақырған кезде ол мені дубинкамен ұрып ұрып тастапты. Мен, короче, бай болғанмын ғой. Біз қалай байымыз, осылай жүре береміз ба? Үйіміздің де суып кетті. Короче, онда бүйтеміз де, кредит аламыз ау деймін, досым. Иә. Сол кредит алмасақ болмайды. Әйтпесе мынау жүрісіміз болмайды ғой, Иә. шыны керек. Бомж болып қалдық қой. Иә. Хотя үйіміз бар. Иә. Соған да Осыған да шүкір рахмет. дейік. Иә, шүкір. Е, мысық неғып жүр? Короче, банк қайда еді? Банкке бару керек. Кеттік, досым, мен артынан жүр, білетін сияқтымын. Мә. Е, мына жақта еді, по идее. Ох, ойбай, шөпке өрмелеп кеткен. Досым, босай. О, келесің бе? Тоқ, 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 тоқ. Ток ток. Кіріңдер. Кеттік. Өзің жауса. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіңдер ме, балалар? Ағай, маған кредит алуға бола ма негізі? Жасыңыз қаншада сіздің? Менікі ма? 18-де? Болатын шығар, 18-ге толғам ғой. А, жоқ, болмайды, 21 жастан керек. Блин. Онда мен алдыңғы жолы осы жерге документтерімді тастап кетіп едім, соларды хотя көрсем бола ма? Жарайды, көре бер, анау тұр компьютер. А, мақұл. Кіргізіп. Ойбай, жауып қойыппын ғой. Ой, мынау не? Ай, жабыңыз ол жерді. Мақұл. А, мақұл, сау болыңыз. Досым, Не болды? қаяқтасың? Не бар емес па? Кеттік. Ана үйімізге барайық. Әйтпесе, ана бір құпия нәрсе тауып алған сияқтымын мен. Бол. Короче, досым отыр. Е, мен жаңа ше, кіргенде бір астында бір люк болып та, соны ашып қалған едім, бір саты тұрды. Оны ашып қалған едім, оған тиіспе деп айқайлап берді Ол маған. жақта ақша бар шығар. Иә, может, ақша бар шығар. Соны біз тонаймыз ба? Иә. Ай, Байып кетеміз. ема, байып кетсек жақсы болатын еді сол. Соны тонаймыз ба, әлде тонамаймыз ба? Тонайық та. Мен чё-то қорқып. Жоқ, қашып Ол кетеміз. үшін бізге күрек керек. Күрек біраз онан достарыма хабарласу керек еді. Бірақ бір үйден ұрлай саламыз ба? Иә, давай. Мақұл, онда қазір үйге барайықшы, сол үйді тауып алайыншы. Досым, по идее, осы ау деймін. Мынау Ойбай. кім? Охрана неменеге жүгіріп жүр? Е, тоқта, мына үйде кім бар? Тоқта, мен, досым, сен жан жаққа қарап тұр, мен тез тез ұрлап шығайын. Иә. Ой, ойбай. Бол, бол, бол. Ешкім келе жатқан жоқ па? Жоқ, кел. Ойбай, қолымды алайын. Давай, давай, бас. Давай, кір, кір, кір. Е, бала, сен біреуге айтасың ба? Жағың бәрі. Е, бол, бол, аға. Ешек. Құры бар айтпасын. Бол, бол, досым. Ай, досым, қазір саған беремін. Киімімізді ауыстырып аламыз ба? Білмей жатырмын сол. Қойшы, киімімізді не аламыз? Е, ана біліп қойса ше. Онда. Камерада. Қазірше ұйықтай тұрайық біз онда. Иә, түнде. Түнде ұрлайтын Түнде, шығармыз. түнде ұрлаймыз ау деймін. Иә. Түнде барайық онда. Түн болып қалды ма? Досым, тұр. Бол. Не болды? Досым, кеттік, кеттік, короче. Барамыз. Есіктерді жабайық. Жайлап, жайлап. Күрегіңді алмай тұр. Жайлап. Голем жоқ па? Давай, давай. По идее, ана жерде болуы мүмкін. Короче. Светтері Е, жанып ана тұрған жоқ па? Голем. Қаш, бол. Қаш, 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 Мына қаш, қаш. жаққа. Қаяқтасың? Ойбай. Көмектесем оны. Қарай, қазір жайлап көрейін. Екеуі сөйлесіп жатыр. Қаш, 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 қаш. Ана жақта. Есік жабылды. Есік жап, жап, жап. Жай сөйлеймін. Как көрейін. Ема! Тона, тона, тона. Давай, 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 давай. Тез, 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 тез. Алып кет, алып кет. Короче, бұны. Ема, темірлер керек емес шығар слишком. Керек қой. Қойшы, маған темір керек емес. Жайлап, жайлап. Тоқта. Жайлап, жап. Давай, жап. Жап, жап, жап. Ойбай. Қаш, қаш, досым. Қаш. Қаш, қаш. Мынау Қаш, қаш. Қаш. Короче, мына шетелді ұрып тастаймыз ау деймін. Кет. Ұр, ұр, голем жоқ па? Аш, ұр, ұр, ұр. Ұр, ұр, ұр. Голем, голем. Қаштық. Голем келе жатқан жоқ па? Кеттік. Қаш. Қаш, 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 қаш. Йой, мына е, бөбек. Құр, құр, ешак. Құры бар. Құр, ешак. Короче, жата тұр мақұл. Шаршаған ғой. Е, құр не? Ешак. Міне, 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 міне. Ойбай, ойбай, қашпа, қашпа. Короче, голем, голем. Е, досым, досым. Тұр. Болды. Немене, ұйықтап қойдың, жынды ма? Ана шаршап кеттің ғой. Короче, е, досым. Мына алтындарды не істейміз? Білмеймін. Мә. Лақтыр, лақтыр. Ема. Қазір бұларды. Еп, ойбай, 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 не болып кетті? Короче, ше, Еламан, мына не істейміз? Бұларды бір жерге сақтап қою керек. Иә. Кет, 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 ұр. Аямаймын қазір ананы. Мамасы келген ғой. Иә. Че-то. Короче, онда ертең, ертең көреміз онда. Иә. Ертең кететін шығармыз. Иә. Иә, құры, құры. Біздің үйден кет. Біздің үйден кет, досым. Кет. Давай. Кет. Мә, достар. Короче, мынау жаман кіре береді екен біздің үйге. Құлтап қоямыз ғой деймін. Короче, мен ұйықтаймын.